халқы, біздің қазақ халқы сияқты, дастан жырлардан кеңінен таратқан. Отдел финансов, отдел предпринимательства и сельского хозяйства, отдел внутренней политики, культуры и развития языков, отдел ветеринарии Бескарагайского района, отдел архитектуры, строительства, ЖКХ, пассажирского транспорта и автомобильных дорог, отдел земельных отношений. Первые немцы появились в Казахстане в 18 веке в составе военной семьи. Значительная их часть была выходцами из прибалтийских губерний. Немцы были инициаторами исследования истории, географии и... Грузин екені баршамызға мәлім. Бұған әсер ететін грузин елінің тау самалының екендігі де білесіздер. Грузин халқының жарық музыкаларының мақтанышы, әлемге танымал Зулихан әнімен қазақ елінің той думанында өздеріңіздің сүйікті билеріңіз Лезгинка биде грузин халқынан шыққан. Ендеше қарсы алыңыздар, алдарыңызда грузин халқы. Татар халықтарын қарсы алыңыздар. Татар халқы түркі тілдес ұлт дегені белгілі. Олар да өз мәдениеті, өз салт дәстүрлерімен ерекшеленеді. Татар музыкасы аспасыз орындалатын бір дауысты ән негізінде дамыған. Музыка аспапта құрай аталатын, сыбызғы немесе флейта деп кез үрмелі аспаптарды қолданған. Оған қоса әндері де, билері де татар халықтарының сәнін кетірген. Мы приветствуем татарскую национальность, спорт и аплодисменты. Оно сама душа, как Божий храм, где силу обретаешь над собою. В нем красота, энергия ветров, оно сродни харизме Арарата. Среди его бесчисленных даров, радушный кров друзей, душе отрада. Ведь там я не подвластен хмурым дням, ведь там узнал я, что в судьбе случится. Помилить любимые на ям, друзей очаровательные лица. Домашние ремесла, садка, ковродение, кончатка, обработка дерева, кожи и камня. Развитиями нашими мы будем восхищаться, друг другу доброту дарить и просто улыбаться. Мы разные, мы разные, и нет жира для дружбы. Мы казахстанцы, мы в мире, единство, и нам войны не нужно. И поприветствуем молдаванскую нацию. Здесь уважают мир и труд, мы каждый брат у брат. Карнаи весело поют, о Казахстан, Рахмат. Сегодня представителями узбекской национальности являются участники отдела занятости и социальных программ. Центр занятости территориального центра ИККВП. Встречайте, узбекская нация! Сондай-ақ бүгінгі шерудің қатысушылары өзбек халқының мәдениетін көрсететін жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі жұмыспен қамту орталығы аумақтық